Омарбек мырза, Не сізге де болған? Осындай жоғалған адамын іздеп келетіндер, солай сізге жүгінетіндер көп па? Болып тұрады, иә, көп ондай. Көбісі жаңа мына мырзамыз айтқандай, жаңағыдай ойын ойнап, үйінен кетіп қалып или біреуге еріп кетіп қалатындар да бар көбісі. Ол былай нақты ондай жоғалып енді кетіп жатқандар ол аздау да, мысалы. Қанша сонда? Қанша адамға Нақты көмектестіңіз? Сізге, иә, сіз көмектескен адамдардың саны. Нақты енді көмектескенде, саны, көмектесіп жатамыз, ол редко, редкий случай Жоқ. хабарласады ғой. Бұл Жоғалған адамдар табылып жатады ғой. Жоғалғандар табылғанда біз просто айтамыз, арасында іздеп тапқандан болды, былай көбінесе сілтеу Жоқ, береміз. Қызметкерлермен бірге жүргізеді ғой. Мысалы, қазір волонтерлар қазір да бізге көмек көрсетеді, олармен бірге шығып, жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі уақытта. Өзіңіз Звондап айтыңызшы, жұмысты қалай бастайсыз? Мысалы, сізге кісі өз басындағы мәселесін, адам жоғалғанын келіп айтады. Сіз ары қарай жұмысты қалай жалғастырасыз? Ол енді былай ғой, мысалы, бірінші жоғалған адам сразу жаңағы қызмет